بسم الله الرحمن الرحيم. أين تصلي الصلوات الخمسة؟ Бес уақыт намазды қайда оқисың? أصلي الظهر والعصر والمغرب والعشاء في مسجد بلال. Бесін, екінті, шам және құптан намазын Билалдің мешітінде оқимын. وأين تصلي الفجر؟ таң намазын қайда оқисың? أصلي الفجر في البيت. таң намазын үйде оқимын. لماذا تصلي الفجر في البيت؟ не үшін таң намазын үйде оқисың? لا أسمع الأذان. азанды естімей қаламын. هل تستيقظ متأخرا؟ ұйқыдан кеш тұрасың ба؟ نعم بعد صلاة الفجر. يا таң намазынан кейін. استيقظ مبكرا. ерте тұр. لا أستطيع أعمل في الليل. менің шамам жетпейді, мен түнмен жұмыс жасаймын. ضع المنبه بجانبك. будильникті қасыңа қой. هذه فكرة طيبة جزاك الله خيرا. бұл жақсы ой, алла разы болсын.